Таң болсын баршаңызға. Бүгін міне Спатаятадан Алматыға жол алдық. Ақ жол болсын баршамызға. Енді осы жерде бір сұрақ ыңғай өзім қоям да, сосын жауабын өзім іздеп жүрмін, әлі таба алмай. Жалпы бас киім туралы ер азаматтарға айтамыз. Енді әйелдерге айтып отырмыз ғой, әйелдерге жеңіл айтуға. Ал ер азаматтарға бірде имам айтатын да, ер азаматтарға бас киім кимеуге де болады деген сияқты. Үйде отырғанда, Құран оқығанда. Сонда неге дегенде түбіне төбе тұр ғой, жабық тұр ғой деп. Сөйтіп айтатын 2000 жылдары енді біз енді осы есіміз келіп намаз оқып нете бастағаннан кейін үлкендер үйден қайтқаннан кейін. Ал енді қазір бас киім туралы ата жолында аға да айтып жатыр. Бізді енді мен өз 5 жыл жүремін, аға бәленбай жыл айтып жатыр, бас киім осы, бас киім ер азаматтар етек басты болып кетті деп сол кезде бас киім туралы келтіреді. Ал енді аға сізге енді үлкен сізден бастайық. Осы не айтасыз, осы қалай халыққа осыны ғылыми жағын түсіндіруге болады? Ғылыми жағы да, қазақшылық жағы да, бұны кеше бала босанғаннан кейін, әйел баласы босанғаннан кейін ол балаға тақия кигізіп бастайды. Бірінші күннен бастайды. Сол шешілмеу керек. Әр өзінің жасы толған сайын тақияда үлгіге береді, өз жағдай соған қарай кигізе береді. Бас деген қорған, тақия деген. Бұл барлық бас жүйеңді түгел тақия қорғап, жаман нәрседен қорғап тұрады. Басың ашық болса, о мұсырлық қанадағы барлық лас, даладағы лас нәрсенің бәрі адамның басына кеп үймелейді. Соны мына есі бар азаматтар, есі кірген қыздар микроскоппен қарап көріңдерші, мұсырлық ямы бастарың. Мұсырлық ямы да бір, жалаңбас жүрген адамның басы да бір. О да сайтан, анау да сайтан. Бұның екеуі де сайтан. Ол мұсырлық ямы да сайтан жатқан жер. Жаңыз бірақ. Жаңағы жалаңбас жүрген ерме болсын, қыз болсын, бұ да мұсырлық ямы. Соның үшін басты қорғау керек. Қай нәрседен болса да, соны қорғап таза жүрсе, миың толық болады, ақыл есің толық болады. Кеше маған өзі аяның өзінде көрсетіп жатыр, мына жынды болып кеткен адамдар көп болып жатыр. Міне соның бар сондайдың әсері. Биыл өте жындылар көп болады деген. Өте көп болады. Ер азаматтар келіп жатыр. Братала жынды болып кеткен, біреу айға қарайды, біреу күнге қарайды. Не іше түрлі нәрселер бар. Сондайдан қорғаныңыздар айнан айын жастарым. Киініңдер. Сенің ата бабаң араб емес. Сенің ата бабаң қазақ. Арапқа қарап тәлім алма. Арабтың ештеңкесінің бізге керегі жоқ. Біз ұлы деген, біздің қазақта ұлы деген сөз бар. Ұлы деген сөз өте киелі, үлкен сөз. Біз арабтан да жоғары тұрған халықпыз. Соның үшін бір тақияма шектелмейді бұл. Тақия кию керек, өскенінге шапан кию керек, одан өскенінге мәсі кию керек. Осы тақуалық киімнің бәрін кию керек. Кинода да көресіңдер ғой, кім қызды қалай киініп жүр, ер бала қалай киініп, сонда киіну керек. Сонда жақсы, денсаулықтарың жақсы болады. Жоқ, ауырып қисаңдап жатқандарың жақсы ма, күліп ойнап жүргендерің жақсы ма? Киім киген адам ауырмайды. Сол естеріңізде болсын, киініп жүріңіздер, өтініш бәрімнен. Балалар тіл алғыш болады. Иә. Сөзге тоқтайтын болады. Ақыл есі толық болады. Алла оның миына құяды. Алланың ілімі деген өте жоғарғы ілім, өкіметтің ілімі боқ нәрсе. Ол боқ, ана институттерің бар, сен университет бітірдің, оның бәрі боқ нәрсе. Алла ілім берсе, әнкі сенің ілімің. Таза ілім сол. Енді қазір мынау етек басты дейді ер азаматтар, өсек айтады, тағы да деген сияқты. Осының бәрі сол бас киім болмағасын ер азаматтарын жоғалтып жатырмыз. Енді ол бір күнде басталған жоқ, пәленбай жылдар келді. Соның енді қазір осы ата жолының қағидасы, үйрету деген жаңағы ең басты сіз айттыңыз, бала кезінде тигізу. Бұл жерде Тоқберген ағаның қызы Ақбұлым мектепке барады ғой, бас киімін шешеді.
şeştiydi oğan. Dayındık tobuna barat. Sonra ana kız jılap tırıp alat da. Bırak da o kız ne? Ben şişpeyim bas kiyimdi deyip tırıp alat. Sözüm anasını şakıralım. Kiyin emde o mektepin özünün bir nesi var koy. Tertibi. Kün bantik orada kiyetim oldu. Mine. Sonra ana kız bala kışkanda ezen bas kiyimde yürüyüngen. O sünbeydi o. Bizge kara bas kiyim olsa şaşın gördüm de kiyin derdi ұрсат кәдімгі. Дұрыс ора деген сияқты. Ол бала бітеген тәрбие алды. Енді бізге оған қайтып та керек жоқ. Сонда мынау қазіргі күндерге қалай соны ояту. Ең басы мына мен кидім мысалы, ой ыстық дейді. Соны не істеу керек? Үйрену керек. Шыдау керек. Сабырлық керек. Адамда сабырлықты не үшін алмайды? Сабыр бол, сабырлықты үйреніңдер деп. Бірінші сабырлықты үйреніп ал да, екінші құлақшынды киіп ал. Makal var ki 3 günde görgede yürüdük degen. Sondan bärimiz bu dünyanın konakmız. Jelevke, kalıqtın, jastardın aydan jelevke, bitseşi, bitseşi. Nuhun bir bomağır jelevde. Ya. Ondaydan aulaq bolu görek. Jelevden au jelev izdeme görek. Qayta sonun bolatın jağını izdeu görek. En sonda o bolatın bala boladı. Sosun adamın bası Allah'ın dobu deyip ne kaytan? Osuna kardaşıp kişi. Allah kalay istese solay adam ketedi. Keşe Allah'ın doğunu ne olmayı ne olup gerçilgin iste. Yeah. Allah'ın ne, bir bası yemez, bari doğu bok bitti Allah'ın doğu bok bitti. Kanday talfaman anana etajdan çıstı. Adam özü oylau görek de, nege biz bunday bolduk? Nege biz bitip atırmız? Bu nege gerçilgini batır? Olsun da Türkiye'de bir yıl burun aytkan atajolu. Осындай сақ болыңдар деп құлағына ілмеді. Құда құлағына ілмеген неше адам өліп кетеді. Неше адамның қаны сол басшылардың мойнында кетті. Оның ертең жауабы бар, оның сұрағы бар ертең. Неге тыңдамадың, неге осыны алдын алмадың деген әңгіме болады. Әрбір отбасы, әрбір мүшесіне 13 жасқа толғаннан кейін мал садаға беріп тұрса жылына бір рет. Ол семьяда ауру болмайды, өлім жітім болмайды, жаман нәрсе болмайды. Киім қағидасын үйрену керек, садақаны беріп тұру керек Аллаға. Міне сонда жап жақсы болады. Бұл жерде бар өмірде аян көріп қорғап қалған өзін өмірін. Иә. Алып кетем деген кезде сол аян дұрыс жорған ғой. Содан құрбандық шалып бұл өмірде аман қалған. Бар оған дұрыс жормаған. Сол біздің ауылда жібек жолды көшіп келген кезде бір жас жігіт қайтты. Сонда айтып жатты, аян тұсалған деп. Сонда қан ағызып жүргенде ол кісі аман қалар еді. Сонда енді оқиғалар болып жатыр. Аян тұс ежелден бұл әлі халыққа белгілі. Ибраһим пайғамбарымыз жан баласы не болды? Иә. Қошқар түсті, бала аман қалды. Міне, міне. Содан пример алу керек әрбір мұсылман баласы. Енді не көп мешіт көп осы туралы айта ма? Айтпайды. Олар Назарбаевтың молдалары. Олар адамнан қорқады, адамның айтқанын істейді, Құдайдан қорықпайды. Құдайдан қорыққан молданы ғана молда деуге болады. Адамнан қорыққан молда молда емес ол. Кеше мен неге кіргенде Қарахан атаға келіп ақша төлеп кірдік қой. Сонда бір келіншек шығып айтады, сіздер айтыңыздаршы, сіздер салыңыздаршы неге дейді, ящикке салыңыздар, садақаны деп жатыр да, олар адамдардың қалай киініп келуі емес, ақша. Міне осы жерде айтып тұр да, жарайды үндемей, мен айттым бұйырған алады дедім да кеттім біз. Содан кейін барғаннан кейін анау шырақшыны көрдім, көз жалтаңдап. Ана ақшаны мында салса екен деген бір несі бар да, енді Алла кешірсін, енді менің ниеті сондай еді. Біздің киіміміз қалай, шабырмен келіп жатыр, шарағаш кез шығып жатыр, оған қарамайды. Міне олар егер дұрыс бағытқа берсең, олар жақсы қарайтын түрі бар, иә. Бұнда тағы да мемлекет болып тұр ғой. Бірақ та адамдарға Алла сана берсін. Осындай неге сосын пиылын көріп тағы бір жерде біз келгеннен кейін ба, әлде бізді мында келе жатыр, Тоқберген байтасының тобы келе жатыр деді ма, бір комиссия келіп тұр да, бір әсен талқылап жатыр. Форма киіңдер деп жатыр ғой, министр тексереді, не істейсіңдер деп. Қандай форма киінеді? Құжат формасы келіп тұр да. Көрдіңіздер ме? Ол неге комиссия үшін керек, қараңыздаршы. Министрге тексерсе не істейсіңдер?
Осындай кезде олар шығып айтса халыққа, аруақ тұр ғой, Алла тұр ғой. Жұмыста шығарсын. Барып қойбақ, жұмыс табылады ғой екі қолға. Сонда қандай ұрпағына тегін аруаққа жалғап кетіп, өмірлері қандай болар еді? Ал қазір аға, олар өз балаларын өздерінің тағдырын жеп атыр. Өздері дозаққа итеріп атыр бір-бірін. Иә, солай. Сонда осындай нені ескере жүрсеңіздер, тағы да жалғастырайық. Енді бас киім деген адамның ең қадірлі, әсіресе ер адамдардың бас киімін ата-бабаларымыздың өзі қадірлеген, ер адамның бас киімін төмен қоймаған, оны әйел адам киімін кимейді деп біз әжелеріміз сөйтіп үйреткен. Бұның енді не үшін екендігін біз ол кезде бала кезде ұққан жоқпыз, иә? Сүйретіп киес алуға тырысатығымыз тұрған нәрсені. Ал қазіргі кезде ғылыми тұрғысынан үңіліп біз осы ата жолында мән мағанасын ұғып жатырмыз. Сонда әйел ер адамның бас киімі бұл өте қастерлі нәрсе екен. Басты қадірлемеген адам нені қайдан білсін деп бастайын айтады ғой ата. Бастың қадірін қайдан білсін деп. Сонда бұл ер адам үйдің киесі, әрбір үйдің ер адамы ол үйдің киесі болып есептеледі. Сондықтан да біз әйел адамдар ер адамдарымызды сыйламаған болып екінші жақ мағанасы соны еді екен. Балаларымызға айтпағандықтан тәрбие бермеген болып есептелінеді екен. Ал ғылыми тұрғыдан келетін болсақ, бас киім жоқ адамның басының бүйі кебе екен. Клеткасы кебеді екен. Ол ми кепкен кезде ол ішінде және де қан тамырлары солаттағы басқа кислород бармай қалады екен. Келіп тұрған жүректен қан және дұрыс айдалмағаннан кейін басқа кислород жетпегеннен кейін ол адамның ойлау қабілеті бәсеңдейді екен. Мысалы үшін көбінесе біз өзімізден ақпарат алған кезде кейде сондай бір ми тамырлары болып қалады ғой, біз келіп жүреміз, соның өзінде кислород жетпей қалған кезде біз жаңағыдай деп қатты мені оған тылсымнан аталарым үйретті. Жаңағыдай балам қаттырақ демал деп, мына демалысыңды ретте деп. О деп 3-2 рет айтып жіберсек, бізге кислород кеп, біз жақсы ақпарат алады екенбіз. Түсінді ме? Содан кейін қан айналымы дұрысталады екен, себебі қан айналымы дұрыстау үшін жаңағының маңызы өте жүрек екен. Содан кейін еске сақтау қабілетіміз жақсарады екен. Ұйқы безінің өзі қуаттанады екен. Көрдіңіздер ме? Бас киімнің дұрыс болуы есебінен ұйқы безі реттеледі дағы. Дер уақытта ұйқы без деген не реттелу деген? Ол біздің өтімізбен тығыз байланысты. Егер біз дұрыс ұйықтайтын болсақ, адамның организмі солай қалыптасқан дағы, оннан кейін адам жату керек. Сол кезде біздің өтіміз өзінің жұмысын бастайды екен. Біз күні бойы тамақ ішеміз. Оның өтіміз дұрыс тамбаса, онда біздің тамақ қорытылатын дұрыс қорытылмайды да, ішектің ішіне токсин дейді ғой, солар жинала бастайды екен. Оған майда жиналады, басқа да жиналады. Кішкентай тамырдың ішінде, жаңағыдай ішектің ішінде отход көп жиналады екен. Ол бараттағы проблем, ол бараттағы жаңағыдай әртүрлі ауруларды қоздырады екен. Сондықтан да дер уақытында ұйықтасақ, біз өтіміздің дұрыс бөлініп, тамып, дұрыс толық астың қорытылуына көп ықпал етеді екенбіз. Содан кейін бұл Құран дегеніміз сан дейміз ғой. Сол санның 11 сандық жүйесімен тығыз байланысты екен Құранның. Өйткені бұл нығымет. Бұл сөзде 11 сандық жүйе дегенде нығымет бар. Өйткені бақ қарап қыдыр дарысын деген сөз осы 11 санымен байланысты екен. Сонда біздің басымызға қонатын айтады ғой, басыңды қадірле, бақ қонады дейді. Иә. Түсінді ме? Осы сөздің өзі мағанасына басты қадірлеген кезде біздің басымыз 11 деген санның өзі ол 8 бен 3-тің қосындысы. Қасыздар ма? 8 бен 3 дегеннің өзі не?
8 дегеннин өзүнө 3 дегенimizin өзү бул сандык Курандагы сандык боюнча ол адамдын таанымдык касиети. Угасыздар ма? Ол тикелей түйсүк менен байланышты. Бас менен байланышты. Ал 8 дегенimiz ол куат, ол көбүнесе адамның ата бабасынан келе жатқан киеге байланысты. Е, күші батыр басын. Бастыр ма? Сонда 8-дің өзін алып қарайтын болсақ, енді 3-ін 2-ге бөлдік қой, 8 пен 3-тің қосындысы 11 болды. 8-ді жеке алатын болсақ, ол тағы да 5 пен 3-тің қосындысы. Ал 5 дегеніміздің өзі бұл Құрандағы кісілік ұғыммен байланысты. Ал 3 дегеніміз танымдық түйсікпен байланысты. Қараңыздар, бәрі бір-бірімен байланысты болып тұр. Сонда бас жақсы жұмыс істеу үшін ол жүрекпен байланысты. Жүректегі қанның айдауы мынаған келетін кислородқа байланысты. Ол кислородтың дұрыс түсуіне байланысты, қанның дұрыс каналдан дұрыс жүруіне, айналуына байланысты. Осылардың бәрі келеді дағы біздің басымызда бақ қонып қыдырдаруына байланысты. Түсінесіздер ме? Сонда ер мен әйелдің бір-біріне семьядағы шабуылының өзі мына басқа тікелей байланысты екен. Өйткені бұл алтының шабуылы дейді. Әйелдің шабуылын еріңізге сөйлесеңіз, ол алтының Құран бойынша алтының шабуылы болып есептелінеді екен. Ұғасыздар ма? Сонда біз әйел адамдар көбінесе аузыңды тий, қалай болса солай сөйлеме дегеннің өзінің тәрбиелік ғылыми негізі бар екен. Сонда сіздің күйеуіңізді шабуылдаған кезде, сіздің шабуылыңыздан сіз еркектен қуат аласыз. Әйел еркектен қуат ұрлайсыз, жай сұрап алмайсыз. Сіз ұрлайсыз ол кісінің қуатын. Соның есебінен ана кісінің нерві сауырады. Соның есебінен настроениесі түседі. Соның есебінен ол кісінің жасы қысқарады екен. Біз ер адамдардың жасын кішірейтеді екенбіз. Әйел еркекке айтады ғой, жау болып есептелінеді екен. Тілектес болмас үшін. Сондықтан бас киімді қадірлеудің осындай ерекше жаңағыдай маңызы бар екен. Ал оны түзеу үшін әйел адам, өзін түзеу үшін әйел адам қамшыдан өту керек. Әйел адам қамшыдан өту арқылы біз өзімізді өзіміз реттейміз. Ол ар жақ енді келесі неге кетеді. Қалай реттейсіздер, ол өздеріңізге байланысты. Сонда біз міндетті түрде әйел адамдар басты қадірлеу керек. Өз басымызды, жолдасымыздың басын, бала шағамыздың бас киім туралы түсінігін қалыптастыруымыз керек екен. Ұқтыңыздар, иә? Өйткені адамның өзі сырты алдамшы. Бетіне түріне қарап, е, мына адам әйбат деп айта саламыз. Бірақ ол қалай істеп жүр, біз ішіне үңілмейміз ғой. Көрдіңіздер ме? Сондықтан дағы адам күрделі система. Жаңағы ғылыметтен түсіп отырсыздар. Біздің ішімізде қандай процестер болып жататындығы. Осының бәрі тәрбие болып есептелінеді де. Ал ондай кезде қара күш бізде көбейіп кетеді екен. Қара күш көбейіп кеткен кезде ол қара нәсілділікке, әйел өзінен өзі қара нәсілділікке жалғанып кетеді. Ұғып тұрсыздар ма? Сонда бұл ғылыми система деп отырғанымызды түсінсеңіздер, біздің істеген әрбір ісіміз, амалымыз жауап алдында жауапта тұр. Сонда біз қалай болса сөйлеуімізден қара нәсілдікті көбейтеміз дағы, аяқ астынан қара нәсілдікке жалғанып кетеміз де негрлер сияқты. Қара нәсілдікке жалған деген сөз біз иманымызды азайтып алады екенбіз. Ал иман азайған адамның міндетті түрде жаңағыдай ақыл есі дұрыс болмайды. Уақыты мен келе біз өзіміз қаралықты көбейтіп жібереміз де, қара күшті көбейтіп аламыз да, өзіміздің ақ қуатымыздан айырылып қара нәсілдікке топ ете түсеміз қазанның ішіне барып. Тозақтың қазанына өзіміз апарып тастаймыз. Қолдан жасаймыз. Иә. Жақсы. Иә. Тағы бармай жатын. Жақсы. Бұл енді жалғасы бар.